үлкен қуаныш. Билік пен ФАРК халықтық армиясының жасақшыларының тарихи келісімге келгеніне риза болған мыңдаған адам қуаныштарын ірке алмай көшеге шықты. Қазір мен 76 жастамын. Көзімді ашқаннан бері көргенім соғыс болды. Бейбіт өмірдің не екенін білмедік. Сондықтан бүгін біз қатты толқып тұрмыз. Келер ұрпақ мылтық даусының не екенін білмей, алаңсыз ғұмыр кешеді деген үміттемін. Көзінен жас парлаған Богота тұрғындарының бірі осылай дейді. Айта кетелік, 23 маусым бейсенбі күні Гаванада Колумбиядағы азаматтық соғысты тоқтату туралы келісімге қол қойылған еді. Еуропадан пана сұраған мигранттардың қандай құйтырқылықтарға баратыны туралы немістің Die Welt газеті жазады. Мәселен, сириялық босқындардың 14,5% бұл елдің азаматтары емес көрінеді. Еуропалық құқық қорғаушылардың дерегінше, өз отанындағы соғыстан қашқан көптеген сириялықтың арасында өзге елдің азаматтары да бар екен. Биометрикалық мәліметтер бойынша тексеру жұмысы қолға алынғанымен келушілердің барлығы бірдей егжей-тегжейлі тексеріле қойған жоқ. Осы олқылықты пайдаланған 100 мыңнан астам жалған сириялық Еуропаға еніп үлгерді. Тіпті Германия асқандары да бар, деп жазады мақала авторы Андреа Зайбель. Басылымның дерегінше, бұл ретте мароккалықтар көш бастап тұр. Мароккодан келген мигранттардың 40% Грекияға келе сала өздерін сириялықпыз деп таныстырыпты. Бұл жағдай азаматтық алмаған босқындарға көмек көрсетумен айналысатын француздық ұйымға аудармашы болып жұмысқа тұрған бенгалиялық мигрант Шумона Синхидің «Кедейлерді Саба» романында кеңінен баяндалады. Ол өз романында бөтен елден пана іздеген бейбақтардың небір жанкешті әрекетке дайын екендігі туралы әңгімелейді. Өткен аптада Берлинде өткен байқауда жазушы осы туындысы үшін халықаралық жүлдені иеленді. Ал Дагенс Нухетер басылымының жазуынша, шведтер қолма-қол ақшаны ұстауды сиреткен көрінеді. Бұл құбылыстың белең алғаны соншалық, биылдың өзінде әрбір 5-ші крон айналымнан шығып қалыпты, ал өткен айдың өзінде айналымдағы 6 миллиард крон жоғалып кеткен көрінеді. Осылайша 2016 жылдың мамыр айы швед экономикасының көп көлемде қолма-қол ақшадан айырылған кезеңі ретінде тарихта қалды. Рождество қарсаңындағы сауда-саттықты есептегенде де бұл көрсеткіш өзге емес. Дагенс Нухетер сұрауымен Швецияның мемлекеттік банк жариялаған деректер осыны дәлелдеп отыр. Менің ойымша, енді 15 жылдан кейін қолма-қол ақшамен есептесу жалпы сауда көлемінің 1%-нан аспайды. Осылайша біз қолма-қол ақшаның не екенін ұмытқан қоғамға айналамыз. Мемлекеттік банктің төлем ісі жөніндегі кеңесшісі Бьорн Сегендорф осылай дейді. Ал 30 маусым күні құндылығы 20, 50 және 1000 кронды құрайтын ақшалар айналымнан алынып тасталады. Бұл ақшадан құтылуға асыққандардың көбісі ескі ақшаны жаңа банкнотқа айырбастап алудың орнына банктегі есеп шотын толтыруды жөн көретіні анық. Ал көптеген дүкендер бүгіннің өзінде қолма-қол ақшамен есептесуден бас тартқан. Айта кету керек, қазіргі таңда бұл елдегі сауда-саттықтың 80% карта арқылы жүргізіледі. Ғалымдар күн жарығының қуатына қатысты жаңа мәлімдеме жасады. Олардың сөзінше, осыдан 4 миллиард жыл бұрын жер бетінде су мүлдем жоқ болуы да мүмкін екен. Бұған күн жарығының қуаты қазіргіден 20-30% әлсіз болуы себеп көрінеді. Бұл күлтипанның сырын америкалық геофизиктер анықтапты. Осыдан 4 миллиард жыл бұрын күн энергиясының жеткіліксіздігі салдарынан ғаламшарда судың болмағанына қарамастан жер бетіндегі климат ылғалды әрі жылы болған көрінеді. Геологиялық және геохимиялық мәліметтер анықтағандай, мұндай ауа райы тіршіліктің пайда болуына игі ықпал еткен көрінеді, деп жазады ресурс. Осыған дейінгі жүргізілген зерттеулерден бір айырмашылығы, жаңа зерттеудің авторлары жер шары астероидтардың шабуылына тап болғанын жоққа шығармайды. Диаметрі 100 шақырымға жуықтайтын бұл аспан денелері жерге соғылған кезде үлкен жыныстардың балқып жоғарыға көтерілуіне әсер етеді. Бұл лавалардың орнында кейін үлкен көлдер пайда болды. Уақыт өте қызуы басылып салқындаған бұл жерлерден көмір қышқыл газы көп мөлшерде бөлініп шығады. Ал бұл құбылыс атмосфераның жылынуына әкеп соққан.